Алаш жұртының айбынын асқақтатып, мыңжылдықтар қойнауынан бүгінге дейін жеткен, ұлт мәдениетінің құнды жәдігерлерін әлем назарына ұсынуға мүмкіндік берген, мемлекеттік маңызы бар құнды жоба Қазақстан Республикасының ұлттық музейі. Аталмыш музей 2014 жылы Астана күні қарсаңында Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қатысуымен ресми түрде ашылды. Музейдің 7 блоктан түзілген 14 мың шаршы метрден астам экспозиция аумағы бар. Сонымен қатар 74 мың шаршы метр жалпы аумағымен әлемнің алдыңғы қатарлы музейлерінің ондығына кірсе, Орта Азияда ең ірі музей болып санала бастады. Ұлттық музейдің еңсесі биік ғимараты Астананың келбетіне көрік беріп, тәуелсіздік алаңының бүтін бітімімен табиғи үйлесім тапқан. Ол егемен мемлекеттің рәмізі Қазақ елі монументі, тәуелсіздік сарайын, бейбітшілік және келісім сарайын, ұлттық өнер университетін және Әзірет Сұлтан мешітін біріктіріп тұрған композицияның соңғы элементі. Музей атриумы алғашқы сәттерден ақ келушілерді дыбыс пен жарықтың тамаша үйлесімділігімен баурап алады. Музейдің экспозициялары мен көрмелері бағза замандардан бастап, бүгінгі күнге дейін Қазақстан тарихы мен мәдениетін 7 түрлі залмен таныстырады. Ежелгі және орта ғасырлар тарихы залы. Археология залы 4 ірі бөлімнен тұрады және Қазақстанның барлық өңірінен жиналған түпнұсқа археологиялық экспонаттарды пайдалана отырып құрылған. Ежелгі тас дәуірінен бастап, қола, темір дәуірі және кейінгі орта ғасырларға дейінгі Қазақстанның материалдық және рухани мәдениетінің дамуын сипаттайды. Тарих залы. Тарих залынан жеке этнос ретінде қазақ халқының құрылу, қалыптасу және даму процесін көруге болады. Зал экспозициясы қазақ хандығының мемлекеттік тұтастығын нығайтуда қазақ хандары мен сұлтандарының, билер мен батырларының атқарған рөлін ашып көрсетеді. Бұл залда Glass Vision заманауи қондырғылары арқылы да Қазақстан тарихын көруге мүмкіндік берілген. Алтын залы. Қазақстан жерінде мекен еткен ерте мемлекеттік құрылымдардың қуаттылығы мен өркениеттілігін алтын залында қойылған археологиялық құнды жәдігерлер дәлелдей түседі. Залдың негізгі экспонаты сақ өнерінің жарқын үлгісі алтын адам. Ғалымдар бұл жәдігерлердің өңделуі мен жасалу сапасына, көркемдік шеберлігіне қарап әлем жауһарларына теңесе, есік қорғанынан табылған үстінде көне жазулары бар күміс тостаған ұлттық музейдің баға жетпес қорына жатады. Этнография залы. Экспозиция материалдық және рухани мәдени шығармаларынан көрініс тапқан қазақ халқының ұзақ жылғы тарихы дәстүрлерінің бар байлығы мен асқақтығын көрсетуді көздейді. Залдың төбесіндегі тәулік мезгілдері ауысып тұратын аспанды LED экран көрсетсе, залды айнала орнатылған Circle Vision дәстүрлі ауыл көріністерін бейнелейді. Тәуелсіз Қазақстан залы. Тәуелсіз Қазақстан залында мемлекеттің егемендігін алғаннан бастап қалыптасу мен дамуын көрсететін даңғыл жолы экспозицияланған. Залда тәуелсіздік тарихы, саясат, экономика, спорт, мәдениет және өнер кеңінен және жан-жақты көрсетілген. Астана залы. Мұнда елордасы Астана қаласының пайда болуы, қалыптасу және даму тарихын көрсететін аса маңызды нормативтік құқықтық актілердің, экспонаттардың, деректі фотоматериалдардың жүйелі жинағы қойылған. Зал материалдары көне дәуірден бастап осы заманға дейінгі қала тарихына көз жүгіртуге мүмкіндік беретін деректі хроникалық тәртіппен көрсетіледі. Заманауи өнер залы. Қазақстан бейнелеу өнерінің әр кезеңіне жататын сан алуан жанрдағы ең өзекті бағыттар тұрақты экспозицияның 2 залында қойылған. Классикалық реализмнен бастап, заманауи өнерге дейінгі аралықты байланыстыра отырып, оларды отандық суретшілер мен мүсіншілердің туындылары арқылы ұсына білген. Экспозицияны көрсетудің классикалық тәсілдері музей келушілеріне ауқымды да бейнелі түсінік алуға мүмкіндік береді. Қазақстан Республикасының ұлттық музейінде сонымен бірге ұлттық қазына ғылыми зерттеу институты, жаңғырту шеберханалары, зертханалар, ғылыми кітапхана, уақытша көрмелер залдары ойластырылған. Қазақстан Республикасының ұлттық музейі ата мекеніміздің ең ежелгі замандардан бүгінгі күнге дейінгі тарихын, қыруар мәдени мұрасын, технологияның соңғы жетістіктерін
қолдана отырып жан-жақты көрсететін ел тарихындағы ең ірі рухани орталық.